Маса шаққанда біз тек кішкентай тітіркенуді сеземіз. Бірақ шын мәнінде, ағза ішінде бірден бірнеше күрделі процесс басталады. Алдымен маса теріні тесіп, аузындағы жіңішке түтікпен қан тамырын табады. Сол сәтте ол ішке арнайы сілекей бөледі. Бұл сілекей қанның ұюын тежейді, дәл осы заттар қызару, ісіну және қышудың басты себебі. Ағза мұны бөтен зат деп қабылдап, гистамин бөледі. Гистамин тамырларды кеңейтеді, жүйке ұштарын қоздырады, сондықтан біз қышуды сеземіз. Масаның ең қауіпті жағы түрлі ауруларды таратуы. Тарихшылардың бір бөлігі Александр Македонский Үндістанға жорығында масаның шаққанынан жұққан тропикалық аурудан қайтыс болған болуы мүмкін деп болжайды. Бұл масалардың адам денсаулығына қаншалықты қауіп төндіретінін көрсетеді. Сонымен қатар маса барлық адамды бірдей шақпайды. Ғалымдардың айтуынша, маса дене температурасы жоғары адамдарға, спорттан кейінгі тер иісіне, қан тобы бірінші топтағы адамдарға, тәтті иісті парфюмдер мен дезодоранттарға, жүкті әйелдерге көбірек тартылады. Шаққан жерді қасу, тағы бір қателік, теріні жарақаттап қосымша инфекция түсу қаупін арттырады. Өзіңізді қорғау үшін репеллент қолданыңыз, ашық түсті киім киіңіз және маса көп жерде ұзақ тұрмауға тырысыңыз. Кішкентай ғана масаның шаққаны ағзада осындай үлкен реакциялар мен қауіп тудыруы мүмкін.